Alunu salmikara. Kaç gün gelip başı kalkış başı mı korktu? Ayşe. Kasperka. Bugün biz benim sumkamda ne var? Renedi benim sumkam. Міне, достар, бүгін біз Фатиманың сумкасын дайындайтын боламыз. Фатима сумкасында не бар? Бүгін енді ертең 2-ші қыркүйек, Фатиманда 1-ші сабақ күні. Сонда да Фатиманың сумкасына не саламыз? Сумкасын дайындаймыз, короче, себебі ертең уже Фатимада прям полный сабақ. Енді, достар, біз көп сізбен істейміз видеоны. Бастаймыз, достар? Кеттік! Достар, ең алдымен біз Фатиманың сумкасын көрсетіп кетейік. Негізі, алдыңғы видеоларда біз сіздерге Фатиманың сумкасын көрсеткенбіз, формасын да көрсеткенбіз. Сіздер уже Фатиманы полный образын, бүкіл заттарын білетін шығарсыздар. Бірақ енді біз кәдімгідей бүгін дайындалып, мектепке жиналатын боламыз. Сондықтан да бұл видео ерекше болады. Фатима енді бүгін күні бойы, достар, бүкіл кітаптарын, дәптерлерін қаптады, прям бүкіл дайындады. Ал оның қалай қаптағанын, дайындалғанын сіздер 1-ші қыркүйек деген видеодан көре аласыздар. Осы видеоның алдында болған. Ал қазір енді біз көп сұзбай Фатиманың сумкасынан басайық. Оның сұлысында әрнау не? Бұл, не бәлді? Бұл, атын қалып көресі. Сұдан басылатын еді ғой? Ну, короче, осындай, мен де атын ұмытып қалдым. Осындай екі, бір ұл и бір қыз. Потом осындай. Бұлда екі кармашкалар бар, кішкентай және де үлкен. Қалай үшінді? Міне, мына жер кішкентай, ал мына жер үлкен. Бұл жерге Фатима бүкіл кітаптарын салады, тамақтарын салады, пеналын салады. Қақойда тамақ, мына жаққа тамақтарын салады. Ну ладно. Ал мына жерге енді сол өзің салғысы келген заттарын салады. Давайте енді, достар, біз бірінші осы. О, кстати, достар, мында брелок бар. Бірінші можно посмотреть вот такой вот брелок, да? Он очень красивый, да? Розовый. Потом лезет его вот так вот открыть чуть-чуть. Вот так открыть его. Это айна. Өте күшті айна, достар. Фатима деген қалай өзін, өзі қалай выглядеді үшін көру үшін осылай просто айнаны ала салады. Өте күшті. Өте әдемі. Мен де знаю. Очень запасно. Бірінші пеналдан бастаймыз. Я, достар, бірінші әрине біз пеналдан бастаймыз, себебі мектепке ең маңызды заттар ол пенал. Пеналдар, короче, я. Давай. Давай. Мені ашамыз, өйткені бұл прямо керек. Жоқ, давай. Давай бірінші карандаштарды саламыз. Карандаш, фломастер. Ну, это надо приклеить на некоторые, потому что это правильно учит писать. Да? Да. Ну, давай сперва карандаши, они же самые... Ну, ладно. Бізде, достар, бірінші карандаштармен и фломастерлерден бастаймыз. Бізде осындай карандашты күшті көрсетті. Да? Ну, андай, самый обычный. На жерде өшіргіштері бар, және на жерде обычный. Неше түстік? 48 түстік, прикиньте, бірінші сыныпқа, мне кажется, барлығы өте көп түсті қарындаштарды алады. Ой, мен может тірк. Фатима кішкене әрең жұртып алды. А, я понимаю. Сен қоя саласың, да. Все, я дальше сама. Да, ты не можешь открыть, я смотри, могу. Тут вот такая вот. Мне эту старку не взяли. А что? Сейчас Фатима высот, на аспирин хотя бы. Все, давай. Все, представь мне. Ведь курсит ее, хорошо. 48 штук. Өте көп, бірінші біздің пеналымызға кіретін зат, әрине осы қарындаштар, давай. Фатиманың пеналына тоқталсақ, осындай миньондар өте үлкен. Бізге именно осындай үлкені керек болды, себебі Фатиманың өздеріңіз көріп тұрғандай заттары өте көп. Особенно қарындаштары. Осындай миньончиктер міне. Өте көп эмоциялар. Давай, Фатима, ішіне сал. Іші өте үлкен прям. Вау, карандаш вообще өте-өте оңай сыйып кетеді мына жерге. Қараңыздар, өте оңай сыйып кетті. Фатимада енді бүгін 1-ші қыркүйек болды, достар. Сіздердің де інілеріңіз, сіңілілеріңіз 1-ші сыныпқа барып жатса, онда я думала то, что когда мы пойдем, я думала то, что мы будем там пахнет говорить. А потом, оказывается, мы пошли вот туда, потом в класс зашли, и нам подарки, и сказали квест такой. Девочки сядут на розовый, а мальчики сядут на жасон и на кок. Это очень крутой квест. Еще нам пришлось подарки искать. Это таптер и шарик. Квест, да? Да. Енді, достар, кстати, осындай өте жақсы қарындаштар. Себебі прям өте
қанық түсер, біз бұны бірінші жыл қолдан келе жатқан жоқпыз. Өшіргіштер бар, әр бірінде. Және де өте прям шүкір барлығы. Енді бұдай фломастерлерге өшек, сразу ручкаға көшпейін шығарамыз қазір, иә? Ладно. Үш фломастер бар, достар. Давай бірінші фломастерді көрсеткет, давай сен көрсеткет. Давай. Бұны достар бұлса сала саламыз, иә? Иә. Сондай күшті. Бұл негізі текстовый делитель. Бірақ Фатима бұны енді фломастер ретінде өзі қолдана береді. Иә. Достар, менде мынандай. Біреу мынандай ғой. Бұл енді осындай текстовый делитель. Қараңыздар, өте кішкентай. А шоколадки ма? Ой, жаймаша. Поверили. Скажите бы сюда. Или подпишу здесь. Еще. Достать. Давайте барлығын көрсетіп шықсай. Әр түрлі. Біреуі мне осындай розовый, біреуі қара, сары түстері бар. Апырай, өрсіңіз. Не розовый, мол? Осындай қараңыздар, әр түрлі қарашы. Бұл мынандай насын алып сайық, достар, я, ну, келмес. Осындай салып қоямыз. Салып қоймайын. Бәрін салып, осы әдемі пеналмен бірге қосып, үлкен пеналына саламыз. Ой, ну. Осындай кішкентай ғана пеналымыздың. Бұны біз өшіп. Қалай салып. Ой, мынау. Бітір салатты, негізі. Енді сразу. Келесі бізде әр фломастерлер болады, достар. Мәне фломастер кішкентай үй тартым. Осындай екі бізде бұл атын білмеймін. Мынау деген, ну короче, біреуі осындай аттар мүмкін. Екіншісі тура соның кішкентай, иә. Екеуі де, достар, новый прям. Бірақ енді мынаны Фатима ол үйде сурет салған кезде сондайларға қолданады мен андайларды. Бұлар себебі өте көп. Ал Фатиманың қолындағы кішкентайды оны мектепке қолдана береді. Себебі, достар, бұл өте күшті, иә? Күшті. Міне, бұл екі жағымен бар. Біреуі мынандай. Кішкентай, біреуі. Екіншісі осындай. Текстовый делитель сияқты, иә? Біреуі кішкентай, біреуі үлкен. Давай, мынаның бәрін ал. Бұның бәрін біз финалға салатын боламыз. Бұның да негізі финал бар, бірақ мынау слишком үлкен қорапша. Иә. Сондықтан да осы финалға саламыз. Давай. Достар, қараңыздар. Давай енді мынадан бастаймыз, пожалуйста. Давай енді сондайлардан бастайық. Достар, бұл, короче, мына жақта прям күшті. Ну, как, ну, и это не игрушка, это, короче, корона. Да, корона. Еще у меня жахта очень красивые блестки розовые, да, как вы видите. Еще у меня жахта очень розовый, да. Вот это еще прям блестки отсюда лечит, посмотри. Но вы это, наверное, не видите. Коран зарбится делает. Да, а еще, смотрите, дай покажу. Если ты держишь вот так, да, у тебя прям это как вот такой вот, и это очень розовый, и очень выглядит красиво, смотрите. Бұл не вообще атын білесі ма не екені? Бұл ұштарға жды, старый. Білмей айта тұрған қараңыздар. Давайте теперь сначала это. Подожди, а как это открывается? Да сюда. Че мы не поняли? Ой, слушай, тут просто достар наклейка болған. Стоп, игра. Опять стоп, игра нету. Осындай наклейка болған, а біз тупитесі бір. Міне, осындай самый обычный ұштағы, жүрте әдемі. Фатима, бұнмен ұштар бітіп қалса, бітіп ұштайсың. Білем, мен. Только топасында шығарсың деген ода. Все же бірінші сыныпқа бара жатыр. Вот, осындай өте әдемі. Енді мынандай бастайын. Так, сен өшіргіш керек емесе? Ну ладно, давай сен, достар, мынаны корректорда шығат. Бұл бізде корректор және замаска. Білмеймін енді бірінші сыныпқа бізде именно мен өте көп қолданғанмын замасканы да корректорды да себебі енді ол бірінші сыныпта ең маңызды заттардың бірі өйткені особенно мынандайлар өте көп қате жібереді міне о боже достар неше қап істеп тастаған мыналар ну ладно не буду говорить слова но ша Е. Ну не такая, а Л, Р. Все.
Лох дейсің, сонша, кен алма. А, лох, все. Осында әзірді. Екі замаск, екенді саласын бар, мен үйе қалдырсай? Жоқ, екеуін алам. Топты. Өткені белдерді. Давай, көрсетек енді, бұл білесің бе? Мен, білесің. Осындай біреуі обычный, нандай бәріміз білетін замаска. Нет, еще оның виды просто обалдежный первого класса. Еще мындай, сценарий. Смотри, бұл деген корректор, бұны карандаш сияқты қолданады, мен мына жерінде ашады. Сосын қарап етесің. Бір бумага бар. Давай бір нәрсе жазамыз. Нандай ручкамен. Осылай жаздық. Қараңыздар. Ал енді қазір біз мынау арқылы осыны кетіретін боламыз. Это что за маска типа? Ну да, это же за маска и так-то. А, я поняла! Это надо так, это стирать, да? Да. Отлично! Мен бұндайларды алмаймын, себе вообще қолдануды білмеймін. Вот что. Я вот этим не пользуюсь. Кстати, просто, вот это мне обалденно понравилось, вот эти именно малюсенькие штучки. Негзе, возьму на нам, моя кой. Неге? Потому что ты его испортишь. Почему? Нам деген достар, өте қиын қолдану, бұны мен де қолдану алмайым. Сондықтан да бұны үйде қалдыра сал, бәрі құртыласын босқа. Сондықтан давай нанын қалдырамыз, ал нанын Фатима пеналына салады. Фатима пеналын деген, ааа, ор болып кетті ол, қарастап бұршызың. Давай фломастерлер қалдырайық біз сыр. Жоқ! Наларды. Жоқ! Потом, когда у тебя уроки, ну ладно, давайте. Жаман бірақ ауыр бұл кетті, но Фатима өзі алысы кетті тұрсын, сонда ала берсін. Кересі бізде осында клей. Клей. Обычный клей. Обычный, я. Просто саласылай. Нандай каран. Цитрусай, там бұйысар, әлі нандай заттар бұл. Нандай бармания. Бұл, аке аспырым. Аспырш. Хайша, блин, да. Чтобы не порезать руку это. Ты наоборот порежешь руку с ним. Блин, блин. Специально. Блин, да не очень керек, но тоже хайшину да саласал с ним, да. Мүмкін достар реальный керек болып. Я! Сина, отправишь, ведь можно? Можно я быстро? Я даже не хочу сама, я даже не хочу сама. Он дальше. Неужели до стар, Нана, а что? Это чтобы ты не порезать свою руку. Чек, шкиня, надо и бар, да, не их сбору. Осн, да, и да. Я думала, с этим можно не порезать. Короче, осн, самое обычное. Хорошо, я ведь могу, Женя, осн, безе, чтобы ты не порезалась. Каран заражи космонавт. Смотри. Я ненавижу космонавта. Я люблю Барби. Безге Барби. Осында специальная защита. Нормально, да? Смотри, смотри, смотри. Ты... Все, давай, ложи. Ложи, зон. Все, Каран, я пока что... Блин! Да, да я попробую. Давай. Ну, пока что легко. Ладно. Нанды, үлкен достар сумка Фатиманың дәптерлерінің қасында осылай тұрады, прикиньте. Өзіне дәу болып тұр, оны алып пеналын еспен мен қараңызды, реально өзіне дәу болып тұр. Это ненормально. Потому что заттары өте көп. Енді Фатиманың ең сүйікті нандайына көшейік. Аке ашып берем бірінші? Мен аша, мен аша. Бірінші, мына жақтан басту керек. Десерт жди, пока я буду открывать. А как ты? Дай я сама, щечка. Казар, вот раз их сама. Почему? Да я сама. Ты не открыла. Я открыла. Она не открылась, она просто вот это открылась. А. Неужели это страшно? Так, скип. Это все мама видит. Короче, достар без осындай резиновый, қараңыздар, резиновый, 4 штук осындай нелер. Не десеңіздер, ол специальный типа қолды, қолға көмектесетін мене, қараңыздар, осылай. Біз любой карандашқа, любой ручқа осылай тұқ қоямыз. Сөйтесе, Фатима, осылай, стопоршын, легкий ма? Легко стала вот отсюда держать? Да, легко. И вот смотри, смотрите, смотрите, смотрите.
Правильно пишу, да? Да, нормально пишешь. Я же говорила. Кай-кай ручкаларға, қайсыларға осындай істейсің. Фатиманда өте көп ручкалар, қазір біз оларға басқаша келеміз, күте тұрсай. Фатиманда точно бірінші қолдама. Я да. Неткен кринж. Эх. Ладно, достар, северек Фатима. Фатимаға надо, наверное. Конечно же, мне надо. Все, осындай. Сделала вроде. Вот я буду держать маку и слышу, пожалуйста. А что маку там не сделала? Болда, услай, мне бринч стоит на макер. Чтобы, Фатима, чтобы их держать, тебе надо этот, без этих, без крышек. Крышкалар состоит, тебе бы крышкалар джабу моя глад. Ну, мать. Услай трейвер, да? Да. Но внизу нас стар. Это такое. Это удобно вообще будет? Ну, да. Может быть, с ней наоборот, да? Нет. С ней СП случайно? Типа красота шин. Джоган? Самое, да? Ладно, давайте карандаш хасеп курик. Ну, достарно вообще неудобно, ой, наоборот. Или удобно, да? Казатно. Я потрогал. На, достарно, мне бремя на... Я потрогал. Что за какой-то ужас? На Екилдлера, Фатима, тебе неудобно, да? Ну, да. На Осмайлера, нормально. Мне нормально. Пишу нормально, вот смотри. Короче, на егерлеры, а на егерлеры не надо. Тогда вот это сделай. Ну, на это не подойдет, потому что, смотри, тут тоже крышка. Так вот так сделай, вот сюда, я же вот так буду писать. Вот тебе одна ручка хватит. А Фатима, на другую это неудобно. Ну ладно. Ну, старенда мне с егерлером бы салдах мне. Бог салда, достар прям, как будто поход каждый наложит концерт, прям не пишем. Бізде достар енді пеналға салатын бірнеше ғана зат қалды, давай Фатима көрсек не екенін. Бірінші ручка бізде осында, сирайшы ручкалар қалды, я бізде. Давай Фатима да мынандай ручка бірінші көрсет. Осында зайчик пен декоративный ручкаларды алдық. Елевый, ну как обычный. Давай Фатима сал ручкаңды, зайчик. Енді давай келес ручка, бізде сирайшы ручка, я. Давай көрсетек, білесің бай сирайшы ручка қайсетін. Жазасың. И потом стираешь. Ты идешь сей бринче? А, рука. Мне джазамас. Что-то мешает. Знаешь, где джазу мать не сяхта? Мне минка джазу тыр. Харанзар мне джазлада. И давай лучше она. Вроде узна как она вышла. Ну ладно. Нет, вышла. Вышла. И тоже осында стирающая ручка. Давай все. Курсетик. Уйдет, что вышел. Бына Фатима енді контрольный сондай болған кезде сен смело ала берсен болады. Я Фатима зато өшіресің қателерінде. Соңғы біздің пеналымыздағы зат ол линейка, яғни сылғыш. Сылғыш тоже... О, сұсын көрсен жоғы? О, пеналға келмейді. Сылғыш неше сантиметрлік? 15... Айпа! Бір-екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, он бес, он бес. Он бес, осындай зайчығы бар өзінің. Или, ну да, зайчығы нау. Осындай самый обычный. Давай, соңғысы, сосын бізде пеналымыз бітеді. Бұл-бұл. Қараңыздар біздің пеналымыз бітерген болып шықты. Давай, жап аузын. Аузын деп шықты. Ну, не прям тяжело как бы. Ну, достар, менің кезінде пеналдар мынандай ғана болған, ал Фатимада... Вообще не тяжело. Ну ладно, осындай өте үлкен пенал. Өте үлкен пенал. Да, енді бұл Фатимау кітаптарға білесі ма, не екенін ол өпше? Да. Енді давайте сумкасына салайық, давай сумкаға салып сен пеналыңды. Мен салам, мен салам. Бекенде пенал деген целый сумкаға почти. Ей, ол кітаптарға қол, кітаптарды мен осы жерде көрсетеміз. Қараңыздар Фатиманың кітаптары. Ертеңге бізде Фатимада неше сабақ болады? 3-4 сабақ болады? Жоқ, 3 сабақ па? 4 сабақ? Да. Бірінші сабағы, наверное, тәрбие сағаты болады? 1, 2, 3. Кішеде математика, да? 2 математика, тағы да 2 и 5, 5, 5. Короче, осындай сабақ. Бірінші сабағын білмеймін қандай екені, но осындай дүние тану. Бірінші нау, сосын нау. Оның дәптері жоқ мен күтетірсің, ғай? Намене дәптері. Ну, дәптері жоқ мынаның. Екімісі бізде әліппе, бәріміздің любимый. Әліппе, әліппе, мені любимый. Да,
Жатира, бұл Фатимаға бүгінге берген сыйлығы барлық балаларға осындай сыйлықтар берді. Осындай жазу дәптерлер, математика, там әліппе бүкілмен. Осындай обычный әліппе дәптер. Такс. Және де үшінші ол әрине математика. Я обожаю математику! Обожаю математику! Тоже осындай, короче, жазу дәптер. Все, енді Фатима, давай сені любимый, мынау бағанан бері қалап отырған. Мынау, давай ашсен. Мен саған көрсетем, қалай болу үшін. Откуда? А, вот эти, да. Наоборот. Да. Так, қайсына жабыстырасын? Жеспе, үшеу, түршеу бар, сонтан да бар кітаптарына жабыстыра берек, е? Жоға? Давай, бұсай. Кімін біресі? Так, давай, бірінші қандай күте тұр. Математикаға, достар, қайсы больше подходит? Қайсы математикаға аласың? Сары? Давайте сары түсті, давай алсай. Бірінші бізде нәжде love деп жазып тұр. Love. Давай, енді ең бірінші бізде осындай бет. Сондықтан да осы бетке давай Фатима нәжерге сүйсің. На бетіне, давай. Қай? Просто. Сен... Сәл, андай мұйынмен жұмыс ету бар, да негізі? Күте тұр, давай, енді жабыстыр. Аха, осылай жабыстырады, міне болды. Сонда осындай әпідемі закладқа шығады. Иә. Yeah. Ну, если что, бұны мына жерге дестеге бұл, Фатима? Ага. Куда лучше? Ну, туда вот. Ну, мына же не видно, если не видно, вот так вот сделаешь. Да. Yeah. Короче, лошадиные стиле, да, лошадиные, мне кажется, удобно, даже если все беты всегда чипить и говорить, смотри, да, лошадиные стиле, вот, Фатима. Так, как раз я математика себе. Зато я иногда всегда каран взрослая одежда горнет. Хай битки тохта там димит, сразу биты аж проверит. Иногда давай альпеге ханда я там дайсен. Альпеге жасыл. Давай жасыл. Тоже бірінші бетіне осындай дәптері. Так, бірінші беті бізде сөйлеу, және де сөйлеу екен, қараңыздар осындай бет. Давай, Фатима, бірінші бетінен жабыстыр. Жаңағындай. Мына жерге жабыстыр. Вау, уже Фатимада, достар, более-менее шығып жатыр. Талант. Осындай. Неге ерте радиватсын? Қазір енді сыртынан көретін боламыз, қалай өз. Вау, сердечко. Және де соңғысы дүниетану, давай. Дүниетануға қайсын таңдайсың? Давай, танцы. Фиолетовый или розовый? Ой. Давай, розовый. Ой, фиолетовый цвет тогда, да, Фатима? Нет. Давай, на жерге, енді Фатима сиди. На жерге сиди. А почему я у меня нет? Все, бұл жерде, енді біз адаптер жоқ. Сонда, енді қаран зыр өте мило, прям смотри. Прямо отсюда, да? Да. Такой бір розовый қалып, бұны ешқайда істеме, тағы да кітаптарының басқаларына істейсің. Неге? Басқалары да сабақ бар ма негізі, да? Міне, бізде осындай үшеу шықты, қараңыздар. Әліппе, дүниетану және математика. Ой. Давай, Фатима, ей, тұра берсін. Иә. Давай енді бұны біз сөмкемізге саламыз, неужели? Пока что пенал үшін отырайық. Давай. Мына достар өте ауыр болайын деп тұр, енді пеналын сал. Мама или... Или... Мама, мне не себе папам осы сумканы. А, ладно. Фатиманың орнына тасетін болады, Арине. А, ауыр, достар, менің өзіме кішкене ауырма болып тұр. Вообще ауыр. Ну, это пока что ауыр емес. Так, келесі бізде, қараңыздар, осындай подставка. Это еще вот такой вот. Я народ. Мое самое любимое. Қазір енді бұл Фатима білесің ма, не үшін керек? Да. Кітап үшін. Фатима да бұндай болған жоқ өзінде, сондықтан да бұл Фатиманың бірінші подставкасы. Жоқ. Ладно, бірінші. Бізде болған. Так, давай. Оны мен білмеймін, бірақ қалай істейді. Давай қоям. А что? Так вот так. Ну, ты подожди. Міне, мына жағына любойын бүйтіп істейді. Иә. Любой жерге қоясың, короче. И сосын кітабыңды, мысалы, Мысалы аржаның кітабын алса, жетінші сынып. Былай қояды. Былай қоямыз. Давай, нан ғой. И сосын барып... Жәнде осылай міне қыстырып қояды. Иә, ұқтап. Ну все,
а ручки иногда мне нужно уже. Да. Хочешь найти письмо на ножке? Она жерге, жандина на жерге. Бұланды Фатима тоже алады өзімен бірге. И бұл кәдімгідей тоже и орынды. И салмақты алады. Не тяжело. Ну да, не тяжело, Дима. Жанзе, достар, біз Фатимаға бірнеше заттарды алдық. Қараңыздар, өте көп. Бірнеше. Целый пакет, достар. Бірнеше салфеткеден бастаймыз. Екі салфетка алдық, себебі. Енді салфетка ол бәрін бар. Наны я буду использовать, когда я буду жрать. Тамақ жеген. И когда мне надо будет руки мыть, это когда я захочу. Не надо. Ну, все, ладно. Нана тоже енді керек болып қалар. Сухой жанде влажный лист. Если разльется что-то. Ну да, давай. Екелерін біз уже қараңыз кішкене. На жақ қайта басамыз. Надо на жақ қайта. Ей, на жақ қайта. Екені шығарды. Ладно. Екен салды. Ал енді тамақтарға көшейік. Біз Фатимаға енді міндеттерге тамақ аламыз. Олар Фатималарға бөлек тамақ береді, бірақ әрине қосымшада немесе бір тәтті жегісі келген кезде міндеттерде алып жей алады. Даже подругалармен бөлісе алады, иә? Ну, мне даже подруги тут. Достар, енді Фатима міндеттерде дос табады деген сөз. Давай енді вкусняшкалармен бөлісіп кетейік. Міндеттерде манси чай, конечно же, Фатима қалай манси чай. Шоколад. Слушай, пикник, не видишь пикник? Какая-то вкусная. Пипера. Да, я люблю белый еще. Но мне не было белого. Харамзар, достали. Что-то еще? Харамзар. Дай попробуй. Казар Манджава и Фатима Казар Аскур. Нормальный масава, нормальный меспа. Дай. Харамзар, достали. Нормально. Сар, короче, на усынай бізде сумка болды. Қараңыздар, өте әдемі. Біз енді, білмейм, ауырлау болды. Но енді Фатима бұны көтермейді бәрбір. Сондықтан да бірозе жеңдеп қалды кәдімгідей. Себеп папам көтереді, там мамам көтереді. Апарған кезде аружан алады. Өйткені, достар, именно біріншінің өте ауыр болмайды. Все, достар, енді осымен біздің видеомыз не істеді? Аяқталды. Колокольчик обязательно, обязательно. Не знаю, сколько раз это повторяю. Ладно, пока-пока!